Пәтер сатқан полиция. Осындай атауымен павлодарлық Сарыарқа самалы газетіне мақала шықты. Онда жуырда облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері алаяқтықпен айналысқан 34 жастағы әйелді құрықтағаны туралы жазылған. Тергеу жұмыстары барысында оның шығыс Қазақстан облысының тұрғыны екені анықталды. Оның оңай пайданы көздеген бұл келіншектің іс-әрекеті айласы жағаны ұстатады. Бұл туралы сәл кейінірек. Жалпы өскемендік пайда қор Павлодар қаласында көп қабатты тұрғын үйлердің біріндегі пәтерді екі тәулікке жалғалы болады екен. Сөйтіп осы үйдің иесі секілді осы пәтерді суреттерін түсіріп әлеуметтік желіде оны ұзақ мерзімге жалға беремін деп хабарландыру берген екен. Енді мына қызыққа қараңыз. Хабарласқан адаммен кездесу үшін арнайы полиция киімін сатып алып, өзін құқық қорғау саласының маманы ретінде таныстырыпты. Пәтерді көрсетіп, айлық төлем ретінде 60 мың теңгені алған соң ізін суытқан. Анық болғандай, пайдақор дәл осы әдіспен шығыс Қазақстан облысындағы бірнеше тұрғынды алдап кеткен. Күдіктіні іздестіруде павлодарлық тәртіп сақшыларына шығыс Қазақстан облысының полицейлері де көмектескен. Қазіргі уақытта ол Өскемен қаласында қамауда отыр. Түркістан газетінің оқырман ойы айдарында кино түсіру ермекке айналды ма деген атаумен өнертанушы Анар Қанядың пікірі жарияланды. Мақалада соңғы кездері ән салып жүргендер кино түсіруге кірісіп кетті делінген. Әуелі Бая Мақсатқызы, артынша Қайрат Нұртас, Төреғали Төрәлі, Ерке Есмахандардың фильмдері ел экрандарынан түспей кетті деп жазылған екен. Сондықтан кино түсіру өнер ме, жоқ әлде бизнес пе деген сауалды өз оқырмандарына қойып отыр мақала авторы. Өзі жайлы кино түсіргеннен бөлек, өзі кино түсіріп жүргендер тіпті көп. Біргелкі жеңіл әзіл мен отбасы ошақ қасындағы тақырыптар. Сол мезетте күлесің, бірақ еш ой салмайды. Бір күндік дүние. Таяуда ғана тұсау кесілген Ерке Есмаханның махаббат кафесі де сондай. Әншінің алаяққа тап болған оқиғасының негізінде түсірілген фильмде комедия жанрында. Неге бәрі комедия? Басқа жанрда кино түсіруге өресі жетпей ме, әлде комедияны таспалау оңай ма?